нелерден абайлаңдар дейді. Дүниенің қызығы көп та. Таусылмайтын қызықтары бар дүниенің. Соның ішіндегі ең маңызды қызығы әйелдер. Дүниеден абайлаңдар, әйелдерден абайлаңдар. Фәйінна әуәлі фитнәті бәне Исраилі кәнәт финниса. Енді антыңдаңыз. Өткенде Исраил ұрпақтары туралы сөйледік. Олардың жердің бетінде даңдайсып кеткендіктері, шектен шығып Таурат жайына қалғандары дегенде, осы Исраил ұрпақтарын тура жолдан, ақыретті дүниеден жоғары қою мақсатынан, Тәураттан ең әуелге тайдырған фитна әйелдер дейді. Қалай болды ол? وَأَنَّ أَوَّلَ مَا خَلَكَ بَنُوا إِسْرَيْلِ Исраил ұрпақтарын ең әуелі жолдан құртқан нәрсе أَنَّ إِمْرَأَةَ الْفَقِيرِ Олардың іштеріндегі кедейдің әйелі كَانَتْ تُكَلِّفُهُ بِالسِّيَابِ Сондай бір көйлектерді, киімдерді, бояуларды талап ететін пақыр күйеуінен كَمَا تُكَلِّفُ إِمْرَأَةُ الْغَنِي іштеріндегі байдың әйелі өзінің күйеуіне талап еткендей. Осылай басталған өмір. Кеше мысалы біреулер айтып отыр, бір әйелдің бүгінгі жаңағы бетіне қарайтын косметика бірдеңкесіне айына 2 миллион дедіме бір нәрсені айтты кеше. Қара оған қандай күйеу керек. И соны біреу алуы мүмкін. Сүйіп, ғашық болып, ойлаңыз да. И сол үшін өмір сүреді ертең біреу. Сон ойлаңыз, еркек. Мақсат дүниеде. Болмайтын ләзеттер, болмайтын білімсіз, ақылсыз әрекеттер үшін өмір сүруге осылай кетуі мүмкін адам. Сонда Исраил ұрпақтарын пайғамбар түсіндіріп отыр. Пақырдың әйелі байдың әйеліндей болам деп күйеуін мазалап алдырта берген. Ақ көңіл күйеу сол үшін еңбек етіп, сол көйлегін тауып береді. Сосын анау киіп барады. Міне осылай жарысу деген біздің қоғамда бар ғой қазір. Мысалы балаңа той жасайтын кезде ешкім алладан ұялмайды. Харам табыспен жасайма оны. Ол жерге шарап қойыла ма? Жоқ, ол адамдар ертең жақсы сөз айту үшін жасалу керек ол той. Алла үшін емес. Адамдар ұялады, сонымен жаңағындай ақшалар алынады ол жерге. Неше түрлі нәрселер, дүкей-дүкей бір адамдарды шақырады, ол қатыспаса болмайды, ананың тойынан қалып қояды. Осындай болмайтын тақырыптар үшін өмір сүріліп жатыр. Оның барлығы пәс тақырыптар. Ал діндегі ол бала мен жаңағы келіннің бақытты болуы. Екеуінің қуанышымен, бар нығметіңмен қарсы алу бұл тойды да. Бар нәрсеңмен, Аллаға солай ұнайды. Бар нәрсеңмен тойлау керексің. Тіпті ол той үйіңіздің қасында өтсе де, ол абырой, ол бедел, анау халықтың күллісі 99% жабылып сізді даттаса да, түкіргенің бар олардың датына. Абсолютті түрде қызық емес. Раббымның алдында абырой беделім сақталса, Раббым берген малдың күшімен жасалса тек. Балам да ұялмай сол тойда солай көрсе, ертең өмірді солай жалғастырылатындай. Абырой беделмен. Исраил ұрпақтарында жаңағы пақырдың әйелі, байдың әйеліне ұқсаймын деп еркектерді құртқан дейді. Содан күллісі мақсат әйел болып кеткен. Дүние мақсат болу деген нәрсе бар, әйел мақсат болу деген нәрсе бар. Егер мынаны әпермесең, мен кетем дегендей нәрселер болуы мүмкін. Өйткені ол ақыретті мақсат қылмаған. Бұл нәрсе тіпті пайғамбарымыз сасырана үйінде болған. Ол мыналар жаңағындай имансыздардың дәрежесінде болмаса да, жалпы дүние деген нәрсе. Е Алланың елшісі бізге дүниеден біраз нәрселер берсеңіз, сол кезде мақсат әдемі қойылады ғой. Иман келтіргендердің, жаңа мүминдердің аналары күллісі. Ол қателіктің олар тарапынан болуы бізге үлкен ғибрат болды. Болашақтағы мүмин әйелдерге керемет жолды төсеп беру үшін. Және ол өздері үшін керемет хайырлы нәрсе болды. Өйткені олар күллі жақсылықта қияметке дейін өмір сүретін мүмин әйелдерге өнеге болып қалу керек. Сондықтан олардың тарапынан сондай дүниеуи бір қызығушылық болып пайғамбарымызды сәл мазалаған кездерінде Аталла Ахзаб сүресінде сондай бір аяттарды түсірді. Пайғамбарымыз Алланың елшісі. Пайғамбарымыз Аллаһтан Алланың елшісі болғаннан кейін ол Алланың адамы.
Кімде кім оған қосылса, дос болып, серік болып, әйел болып, ол оған еру үшін қосылған. Еру үшін. Ол оған өзінің пікірін өткізе алмайды ол. Соның мақсатына қызметте болу үшін ғана қосылады. Мысалы осы аяттан бұрын, анау Ибрахим пайғамбардың заманына кіріп кететін болсақ, өздеріңізге белгілі Исмаил ер жетіп, сөйтіп оны жаңағы Жұрхум тайпасынан бір әдемі әйелге үйлендіріп оны. Исмаил пайғамбар, сөйтіп аңшылыққа кеткен кезде Ибрахим келеді Меккеге. Ибрахим келіп, Исмаилдың халін білуге келеді баласының. Ибрахим пайғамбар есікті қақса, соғыстан жақты әйелі шығады. Қалдарын қалай дейді. Ибрахим пайғамбар емтиханнан өткізіп атыр, келінді. Қалдарын қалай дейді, ол танымайды оны. Халымыз жаман, өмір қиын. Сөйтіп осындай сөздер айтылады. Исмаил қайда? Бізге кеткен ризығыз деп бағана. Келген кезде сәлем айтты. На босағасын ауыстыра салсыншы деп айтты дейді. Исмаил келеді. Сезгендей біреу келген сияқты ғой дейді. Я келді, бір шал кеп кетті, біздің жағдайымыз сұрады. Айттым, қалай бар, солай барды. Бәрін. Айтпақшы сағанда босағаңды ауыстыра салсын деген. Босағам сенсің. Ол әкем дейді, сен боссың дейді. Мақсатты көрдіңіз, мақсат ақырет дүние. Келесі жол екінші әйел алады, орында басқа бір әйел алады да Ибрахим пайғамбар қайтадан келеді. Пайғамбар ұсасам айтып отыр оқиғаны. Сол күні келгенде тағы Исмаил болмай қалады. Келіп сол кезде сұрайды, қалдарың қалай, қалымыз жақсы, негізгі қоректерің не дейді? Ет пен су дейді. Аңшылық, ет және су, басқа тағам жоқ, дәнді дақылдар жоқ. Сонда пайғамбарымыз салсам айтып отыр, сол кезде Ибрахим айтты дейді оған. Келген кезде сәлем айт, на босағасын бекітіп қойсын дейді. Және де сол жерде Ибрахим дұға жасады дейді пайғамбарымыз салсам. Я Аллам еттері мен суларына береке бер деп. Дұғаға назар аударыңыз. Қандай ризық бар үйіңізде, сол нәрсеге береке тілеумен болыңыз. Басқасын сұрамаңыз. Пайғамбарымыз салсам айтады, егер дәнді дақылдар болғанда, бидай болғанда, оғанда тілейтін еді дейді. Сол Ибрахимнің берекесінен кейін дейді, тек қана Меккеде, меккеліктерде ғана ет пен су жарасымды болды дейді асқазанға. Меккенің сыртында ет пен су жарамайды, адамдар іші ауырады. Араластырып бірдеңкені қосып отпаса, басқа үшінші, төртінші жаңдай шөп салан бір нәрселер қосылмаса, ет пен суға Меккенің сыртындағы халықтың іші шыдамаған дейді пайғамбар ұсаса. А Меккедегілерге бәрібір болды дейді жаңадағыдан кейін. Қараңыз, ет пен су деген нәрсе. Олай болса маңызды нәрсе бірде береке. Береке. Үйіңізде не бар өзі? Оның тағы басқа нәрселер, тар жүрісі бар. Сол бар нәрсеге берекеңіз тілей беріңіз. Артық анандай болса ғой, мынандай болса ғой деген нәрсемен көп ауырмаңыз. Сіз ақыреттің адамысыз ғой. Соқтан өзіңіздегі бар нәрсеге, бар айлығыңызға береке тілеңіз. Бар айлығыңызға, бар көлігіңізге береке тілеңіз астыңыздағы. Бар әйеліңізге береке тілеңіз. Бар балаңызға береке тілеңіз. Басқалардікіне қызыға бермейді. Сонда жаңағы Ибрахимнің осындай үлгісі ретінде Алла Тағала аят түсіреді. Пайғамбарымыз сасырамның жұбайларына бұйрық айтылады. Я айюхан наби ва пайғамбар кулли азуаджика. Жұбайларыңа айт. Ин кунтунна туридна аль-хаята ад-дунья ва зинатаха. Егер де сендер дүние тіршілігімен оның сәнін мұрат қылсаңдар, мақсат қылсаңдар. Пайғамбарымыз айтып отыр. Тоғыз әйеліне елестетіңіз. Фатаалайна. Онда келіңдер, уматтиа кунна. Сендер сұраған нәрседен шамам келген дүниені берейін, ва усарих кунна сарахан жамиля. Сосын әдемі түрде ажыраса салайық. Қараңыз қандай нәрсе. Кімен ақырет үшін жаралған адам. Ақырет үшін жаралған. Алдында үлкен мақсаттар бар. Әйел мақсат болмайды. Әйел артында жәрдемші, итеріп жүретін, жақсылығына қарай итеріп жүретін Хадиша анамыз сияқты. Қандай ісінде жүрсе, сол ісіне демеу беріп, дұғасымен де, көңілімен де әйел жарыса алмайды Алламен. Алдыға тұра алмайды.
соны пайғамбарымызға көрсетіп жатыр. Наны бермесең, нандай онда оны қай жерден байқадық біз? Омар радиаллаһу анху бір күні үйіне келіп, әйелін шақырады. Қажет болады да, келе ғой дейді оған. Әйел келмейді. Осындай нәрсе әпермесең, бармай. Өй, мынау қайдан болған мұндай мінездер? Хафса қызыңыз да пайғамбарға сөйтіп айтып жатыр. Пайғамбардың үйінде де болып жатыр ондай нәрсе. Омар шошып кетеді. Сөйтсе пайғамбарымыздың үйінде де сондай нәрселер болып қалған екен. Бұл әйелге тән қасиет. Оған бәлкім ол жарасар. Бірақ оны емделгенде жазылып кетсе, одан қайырлы адам жоқ. Түсіндіңіз ғой мәселе. Сосын ол сынақ болмаса, мынау жаңағы ғибрат болмас еді, мынау аяттар түспес еді деген нәрсе ғой. Олардың күллісі қайырлы. Жаңағы аятта өзіңіз назар аударыңыз, онда мен әдемі түрде ажырасайын, болды, осымен бітірейік дегендей нәрсе. وَإِن كُنْتُنَّ تُرِدْنَ اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَالدَّارَ الْآخِرَةَ енді ары қарай қараңыз. Ал егер де көздеген мақсаттарың, мұраттарың Алла болса, елшісі болса, ақырет жұрты болса, فَإِنَّ اللَّهَ أَعَدَّ لِلْمُحْسِنَاتِ مِنْكُنَّ أَجْرًا عَظِيمًا. Онда бұл мақсатта ихсанмен орындағандарға сендердің іштеріңде Алла Тағала үлкен сыйлықты әзірлеп қойды. Сонда күллісі Алла елшісі ақыретті таңдадық, я Алланың елшісі дейді. Сөйтіп артқа тұра қалады бәрі, алға шықпайды енді. Өмір сол өзі. Сондықтан да пайғамбарымыз сасы рам бізге хадисті түсіндіріп отыр ғой. Иннама дүния матаун. Шынымен де бұл дүние қызық, пайдалануға берілген нәрсе. Қызығы өте көп бұның. وليس من متاعها شيء افضل من المرأة الصالحة. Оның қызықтарының ішінде салиқалы әйелден абзал қызығы жоқ дейді қанастыр. Салиқалы әйелден абзал қызығы жоқ дейді бұл дүниенің ішінде. Салиқалы әйел. Күллі дүние салиқалы әйелге татымайды екен. Енді қараңыз. Әйел салиқалы болса, күллі дүние салиқалы әйелге татымайды. Ішіндегі ең абзалы. Мен розақаху Аллаху би имраатин салиха, фақада ағанаху фи шатри динихи, фалиеттақиллаха фи шатри лбахили. Алла Тағала кімді салиқалы әйелмен ризықтандырса дейді. Да сөзге назар салдыңыз. Салиқалы әйел ризық. Денсаулығыңыз ризық, ақылыңыз ризық болғандай, салиқалы әйелде Алланың берген қайырлы ризық екен. Кімге Алла Тағала салиқалы әйелмен ризықтандырса, онда Алла оның дінінің жартысын қойып берді дейді. Салиқалы әйелді қараңыз қандай? Үйленген бетте дінінің жартысы тұрғызылды дейді. Керемет нәрсе ғой ол. Қалған жартысына енді өзің қорық дейді. Пайғамбарымыз сасыр. Екінші жартысына, қалған жартысына енді өзің Алладан абайла дейді. Сонда салиқалы әйел дінінің жартысын қойып беріп отыр. Қараңыз қандай керемет нәрсе. Сосын осы жерге бір байланысатын пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассалам бір күні жорықтан қайтып келе жатқан кезде сонда Тәуба сүресінің бір аяттары түскен. Аллазина якнизуна захаба вал фиддата ва ла юнфикунаха фи сабилиллахи фабаширхум биъазабин алим. Әлгі алтын мен күмісті қазына етіп жинап жүргендер және де оны Алланың жолында жұмсамайтындарды сүйіншіле, уа пайғамбар, жандарын қинайтын азаппен. Алтын мен күмісті естіген кезде сол сахабалар жаңағы жерде былай деп айтады. Я Аллах Тағаланың елшісі, алтын мен күміске қатысты түсетін аят түсті. Түсіндік біз бұны. Уалау анна алимна айюл мали хайрин латтахзнаху. Мына сөздеріне назар аударыңыз. Енді сіз бізге қай мал хайырлы соны білдірсеңіз. Алтын мен күміске байланысты қорықтық еді жаңа қазына жинау деген нәрсе. Енді бізге қай мал дүние біз үшін қайырлы, соны бізге білдірген болсаңыз, біз соны ұстанайық дейді. Сол ұстанайық деген сөзбен сөзім бастайды пайғамбарымыз салсам. Лияттахиз ахадукум. Олай болса, ұстансын сендердің әркім. Нені ұстансын? Біз қазір жаңағы сөзді қарасаңыз, біз нені күтіп тұрмыз, қай малды атайды деп тұрмыз ғой қазір, дұрыс па? Малдың қай түрін атайын деп жатыр деп тұрмыз ғой. Олай болса, сендерден әркім ұстансын. Ал қай малды айтады екен тыңдап көрейік. Қалбан шакира дейді, шүкірлі жүректі. Валисанан закира, зікірлі тілді. Сосын, ва имраатан мумина, және мумина елді дейді. Туину,
қарасыр. Туғиынуху аля әміріл ахира. Мүмин әйелді ұстансын, ол оның ахиреттік ісіне көмектеседі дейді. Ғай болса, мүмин әйел деген не? Ахиреттік ісіңізге көмектеседі. Таңғы намазыңыз қойатады. Сөз тұра алмай жатсаңыз деген дейін әрселер. Садақа беру дейсіңе сүріп тұрады. Балаларды бір медресеге оқытпаймыз ба дейді. Балаларды бір Құран жаттату керек еді. Балалардың бір телефонмен мәмілесін шешу керек еді. Қатты болып бара жатыр. Ахирет істеріңізге де. Көп қой ахиреттің саласы. Сол қай сала болмасын, сол салада демеп отырады ол. Демеп отырады да. Сондықтан ер мен әйелдің мақсаты үйленген кезде де, мысалы әлі үйленбегендер, үйленген кездің өзінде сол мақсат үшін қосылу керек біз. Түріміз әдемі болғаннан, біреуімізде байлық болғаннан емес. Өйткені пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам әйел адамның өзіне үйленген кезде жаңағы тектілігі үшін, мысалы мал дүниесі үшін, сұлулығы үшін немесе діндарлығы үшін деп тұр ғой. Сонда бізге не дейді? Діндарлығын, діндарын таңда дейді. Жер сипап қаласың дейді әйтпесе. Діндарын таңда. Асосын ол діндар емес, оның түрі ұнады, кейін жөндеп аламын деп үйлендің, одан кейін ол әйел емес кінәлі. Ол сенің проблемаң. Алланы тыңдамай, өз басыңа жасап алған. Сосын бауырларың алдына келесің де, әйелім түсінбейді дейсің. Ол бос әңгіме ол. Проблема сен. Соны біл. Еркек мақсатында мықты болса, таңдауы мықты болады. Өзің сүрініп сол жерде жеңілген болсаң, одан кейін өзіңнен басқаны кінәлама. Сондықтан да сол мақсат мықты болу керек та.